Эки хиндлүүдэлэ көрчүлөр Тыва чиертер телестудиясын көрттүрсүлөр. Тыва өндөсүнүн көтөрө төвүнүн жанында тоскара каттык шайлааракта келген биз Тыва кишинин кужуру изиханда болгай жаңаш бүгүн шеер малдың иште кырнын ашта арыглап изиханы белеткеринин аргаларын сонургар биз. Шеер малдың иште кырнын канчар ашта арыглап канчар белеткеринин тугайында бизге тоскара каттык шайлар өргенин ээси Мерген Владимирович Санжайов бизге тайбырлап бер база Менги Васильевна Ондар Тыва өндөсүнүн культура төвүнүн специализи. Хойнун иште кырнын бер белетке бушту алган биз Мерген Владимировича кайын эгелер бизге көргүзүп тайбырлап кылгырым. Биз Менги Васильевна кады силерге тузалажыр биз. Шеер малды союп бузуп тоскоштун иште кырнын оарымдылы ушту алгаш эми аштай бозобо саргыякты. Саргыяк дейре бу чиги кырын келиге болуп тура боюнун төзүндөн алгаш кесиптер. Мына аштаптар 10 лай. Аңгы сабалай. 10 лай. 10 лай бо сууккандын сабазды бо суукканды. Коке объекттен аңгылай. Кеспеш. Да чан бичи чак шеринден. Бу да тускай. Аяр. Кошунжандан. Кошунжандан кеспери бар. Инден бор. Sonra sop bazaldır. Olaca orulbas kılır. Bu talasında tönjüsün kançar? Bu suukan şöyündün olamcızın leğen uzun kılır. Jan sonra sop şöyündün attırı var. Olam 15-20 cm bolur ba? Çok onda uzun 1 metr aydı hep olur oldu. Bu şöyündün leğen uzun kılır. Jan adırı olgaş. Хан kılırdı. Ханасын шарырда ажыгар биз. Бера бокробузун жедер. Чөйүнү кез болгош. Онун чагы бу сууккан. Она Менги Васильевна аштап арыглаптар. Аштан ичинин аш аңдаргыш арык суу бочуптар. Аргылык болсо бо чөйүндүн башынын үскөн жеринден бой шары арызып бо чинде көлөсүлөр. Жазары сиди ауыр. Анда арасында болса бұл ұлықырындан кергек дейір, бұл кіші қырыны. Олам кіші жады жекіре, дегдір бәй, бұл жады жекіре. Онды тұсқай қырын болар бұл дейірге, мұнда болса қорқылдай қыларында жылдар. Ол ұлықырынға қошынған жерінден. База қошын жақтық ше? Елден бар бұл емді аңғылай, кежілдік, шаллаған дұра. Елдікірі қалпы қылдыр тізе кескеш. Құрылдайлы қатай орап баш, құрылдайға аңдартпа дейді. Мында ваза тускай темдек бар. По дейірге, по үйдің чире кез бар, по тескінжекті кез, бір қаштың по үйдің чире кез бар болса, мал мағандан ядарар, шағламды өдін, яды чуталға чутар дешір. Жан болса, по үйдің кеспес болса, по үйттен егелеп тескінжекті кесіп чори бар. Мерген Владимирович, тұқы ұлық, жепе келдевес бұл ұлық қырындыр, амон деңзізі аза ар, болдыр амон төмелі кере жәнгізі ашта арғыларлы олғелі. Оны қолдында жәлі шағын ондырақ қыз кере жән өңнің езі аштап жыраған жоғым жызы да әледі оғылырлығы да азыр жоға шырап бұлыр. Бұл қырының ам деңзізі 10 келді ажыр ер. Малдың ұлуын да қамажыр. Малдың ұлуын да қамажыр. Қан ортымалы 3-5 регіл бор. Бұл қызлы үш кірген жерден бұра бұл кескен бұл ұлы үйттен аңдары төгге жаңдыр чинні төптер е. Ұлы қырынам тұзалақшыласқа чинін төктіріп чортық бамыз сам ұлаштыр қайда кезер жүйіс бар? Ам қолдында ұлы баш өйіндер аттықпан әңді аштай пәленілі бұл ұлы ұлыр көстір бұл. Бұл озымнар қады қанны құдар шөйіндедір бұл. Моңам ұзыны өзі? Моң ұзыны өзі метр, 1 метр осылай бер бұл. Қошынжақ бұл. Жаңдыр. Оғышын чарлы егесіндір. Ағдырып жайы бар. Жайғы малдың ішті керек бор дейірді? Қады қан дейірге ханның чуылған соғында артық балғанын кезейін болса қады қан дейірді.
Бу жөннең улаштыр бу. Бу дескинчектер. Дескинчекке жейдер. Дескинчекке едер бу улуу шөйүндү аңлаарбыз. Жаңыш база бу чиндени таратыр жаңдыр тутуп оларын жолу кесиптер. Хары ханның билеткерилерде база аштап чүй берген без ам тараасында бу дескинчектин кезерин көрүп деймир. Дескинчек дере бу мисаланды жаңдыр бодула чайга бүткөн шөйүндөдүр бу болгондур ышкаш болгондур хан дескинчек хан десканжагында бар олар аңганга тек бере сала бу шөйүндөнүн болсо тогонгон айылы база аңлап баптыр. Мында арасында бичак Жектин голгула кере жок шей бу ишин кырымны аштап турган эде. Бижак яны би жаңы жазылып на дейдим аш. Америка дегислер кашкалыңадан тура койну өзөп. Теле школга öğrenip тургачлар каникулда каранамсың агылынга жайлатырам мен деш. Мек берин беле жадан жолаш турам бу. Чилас, чилас öğrenip тургачлар. Кижи бичи турда саргыяктыла тутсук бар жок. Бу дескинчекти шөйүндлеп аңкылавандам иштинде чийиннан база тускай аштар бура. Бу монун аштары азаткан арындаш монан кезинде билбес козу перговор боюну озон шөйлөнө адырбайын жолум адыр аштап болгонжа арпелен апарам адырбайын аштабы шонун кайында арышара шылды көстүндөн ашын аргылы боз адырбайын бу чинге өзүндөн тура азок боз эдир бу жонун өзүндөн чинни чилеп Чылдыры келеш. чылдырып тургасын болгондур жаңдыр бу бесинген айыл жаңы аштап чөйү бар онун сөйүндө ары сууга чуп бар. Чамтык улус ишинде чинин атыракта чи өкпө кескиндези сукка жүрүптер. Үрүп тургаш, сууну копкаш үрүп тургашын айылды чорус тургашын жаңдыр аштап аргаар. Амаштагалар биз. Мында мергенге демеш колдулы шөйүндлөр аттыкпан базы, олар база тускай аңгыланып тура бурда. Бу шөйүндөрдүн арасында шөйүндөрүп чилеп тургаштын аңгылаарыс бу. Бу пестерин аңгылаар шөйүндөрдүн кырында. Кескен шөйүндүн астына түйүп алып тура биз. Шалгым жаңдыр. Боттум жаңыста аңгылап чөйүп барыс. Шала чогон шөйүндөр чинге дешин аңгылап чөйүп барам бу. Шөйүндү изханга колду бир жөнү тутуштурарынга, шарырынга, ураарынга керек болду ба. Шөйүндү да чөйрөмө да кылып чийир. Шөйүндү түгөш кээп дагыр бор. Монам узуну да занчап шөйүп турбасындык ба. Ягам андызындан жаңдыр сыгыра соп аңглауга шоңун чийылыр кесларс. Менге Василевнам шөйүндүгө изханга камашкан Тыва устун аз шагалында кандык жерле солун жилдер бар. Тыва устун аз шагалында база чеймалдын изханга камашкан чүйлөр бар жерлерге тывасак дөң ажаргала сары көдек кол дерге дам саргыякты болсо. Азыр жок болсо номжуур да дерле дыглау колу чүйлөр аз шагалында база бар болуп турат. Бул кампы шөйүндүнү аңгылап тарска сөндүмдү чаглык чераттык болгон онам кая канчан көп чирбиз. Бу деген пестик баажык дер шөйүндөдүр бу боюнун адак мааны озунда пестер бар. Алардын тутуп тургашын бомду келип. Корок пестер уро пестерни аңгылап бакыш. Он чөйрөмөгө орап чем кылып чийир. Тыва чонун амбо тевскер айыл база ишинкырдын аштары бир аңгоо силерге эрсин тевскем өбүр дейин шкашол муну чүптүң устары болса ишинкырдыны шагла по шөйүндлөрүнү өкпе баарыны улукырыны тешол тугучулду тыртыбара жан хейк бааттар чивчилдыр хеге школу onu olsa tırtkan da var ol şaglo tevskenin çutap tıraç onu tu hemcek barın çuptun çonu olsam kolduğunda çöremeli ağaçtan çiğip optırı. Şöyle can ağaçları azı tuska yaptı. Onu kangırlar deriz. O şöyle hem canım bolunun uzundu oranjak bor, ağaç kulaş borunyan. Şargalı bozu canım etti kıldır. Can kesti apıra. Keske jonunda кезек бош кескилерди кезип алгаш оңлаштырып сууга жукпап турарбыз.
Амда арасында осы Кургулдайны аңдарарын көріп қойбыз. Кургулдайны аңдарада бұл Хойнун тоғыр чөйіндізін алғаш чуғаш аңдары алғаштың. Онысында бұл бәуге жиынның қырын едін, қырын едін. Шалған жаңа бұл чинге алғы тілі кескеш, база Кургулдай тұртықлар кескеш. Он база кергекті база Теңгі керге өстік аштап етке ғанзоқшыш. Аштап чуға шалған жаңадыр тізе кез бар. Шалы бұл бірден елікірі қалың мұлдыр кескеш. Кургулдай тұртықлар кез алғаш. Шалы бұл ені Кургулдайның ішінде тыра суп аңдарып жоғытта біз. Оны келеді баштай Кургулдайның болдың жаңадыр аңдары бар. Чамдык малдың кончу семис түрөриесінде Кургулдай санжок чагы боран. Он чаа шуттан жан аңдартымас кончу чагы борга оны чок база шиш тузазы биле азы чокла болса биле чүүлден жан илип тургаштын база аңдары бар болду. Иә. Кургулдайны аңдары шаан бой ии кергек бейетти. Катай кийин жаны тырып жори бар. Онан бүдүнүнгө хайынтыргаштың аңглай кезип салырынды ба. Кургулдайнан Хойну өзен соғында доран жүлбес. Онан жоғыртты. Үжелі бар. Үжелі бар, е. Кургулдай біле пыдағадағы жерге жағай бор. Жоқта жа илихімге чайла байырлалы деп байырлы болған аңа болса Хой өзерінің база марғылдазы бол еткен аңа конжу дейін Хой өзер изінқырын аштар ұлыстар келгештің харында 6 минуттың тұрғысында Хойну өзекпен болушқынарынды тавалғалар баса тұрған болдыр. Чамдык бұрын шағда болсам, бұрынғы еді су болса, изінқырына тыққа тұрған аштаптар 5-10 минуттың тұрғысында аштаптар өлбелер баса тұрған, херей жеңгізлер баса тұрған болдыр. Олан бұл бірі есейет, артық барылымызы есет атыр. Олан Кургулдайыз белен, хайындыранға белен. Хайындыранға белен, оның шымжап үжелі барсын. Жамдаразында суқаны құдарынға белен біз, белетке алған бізге чаг. Осыны суқаның боду құдар чүйлі база ханның боду. Бұл ханы азы тұскай белетке ері бора. Иә, бұл Хойнун ханның бұзы қолбілі чуғыра тұдуар. Әлейін ғады ханны пчелеті чуғыра тұдуағаштың құлжа соғынан тоғыраш неме бар, хамдан кейір тұстамазыға бар. Жандық тағырғыларда хан сүттік азы неме апа пресс ханы әвеш болырды. Елбек болырдыр, е. Жандық ұстар база хан чымжақ чагыны алғаштың база қаттай жұрады бар. Чагылы үстік жағай болырды дейші. Чаң құды өйгілерсіз ба? Е, хамдан азында өзі бұл суыққан құдар жөйіндіне аңдар олғаш. Аңдар басқа бұл орар тұлыш тұрған дейінгі тұлышқан жөйінді үз жан ішінден нүк бері оған. Бұл жөйініне аңғылайдынан сал олғаштың. Жан еттейлі асқын жан ағытып жоғыш. Ханы құды ағылы өзі ханын суға тұрғыдай берсін. Маңа тұскай керексел керек олды ерге олза шишті чазарда олза чүйі бар шишті қолдыңдала аня кер ұстарға чазадыр бор біревестің ергіжінің өг білезі чоқ тавалғада олза шиштің бодының чазақ бағанындан көріп тұрғаш біревестің шиш көлін еттір ұзын бор болза келір еді өйнің ішті ажы құзын кежі болып дер азы жоқ болза шишті шала чоғын елен чоғын қылдыр чазақтар болза оны олзам келір еді әжі олзам атты семіз кежі ор дежір болза. Салғынан. Бұл хан құдар чумыруыстың ішті азамдығылы ұлық етелгем өз болғай көріп тұрғаштың. Едіққа толдық отпай намаш қама төкті ер ор. Шала отызындан чиіп қой қылдыр қыл болғаштың. Оған бұл шешті жазаш. Қама жұмырның асын шалам жаңдыр. Ұдыр дедір. Арған шқашылдыр. Жаң тұлдап жори бар. Тұлдап тоғыз қашым жаң бөлі жера тоққаштың. Дейін бұда жойындыз бұда. Амлаштыр чай. Е. Жаңғысым жаң орақ қаш. Он хан асқынға. Чәлі чағы немері.
Olacağın demeydi Hойнун edir жаңа alğış. Ханны болса пышкан соонда ханның астын өңнүң эрейизинге аз жок болса бир эбес чок табар булгада бир келген хүндүлүү кишисинге азы жок болса хүндүлеринди угат берен кишиге салыр болот. Күндүткердин жемиш Келдин база демдей болот. Deyimge artgan şöyle sululaştır. Dan oğlu solu orap çori varız. Onu azam gövdetpes borba azal çerlen jandır kezi algan Eğer zayı o kez alganı sayı öyle bir kulaş kire şöyle yan karşıtır. Orap çori varız. Onun söylediğinde bir şey artık var bu. Şiştin çalağın şiştin şiş payından şöyle yan değikti. Öttürü doğuş. Aslında bu şöyle arasında ya. Şarağın çıkış giyilip varız. Çeşitmez kılır. Özge çonlarda baza şaklam jaldır hanны kılıptıra borba. Яған моу тешон бу ортаққа азия жондан да ханны жан кудуп кыргыздар казактар жан ханны кудуп топ тип турар. Анжага ханыбыз хайндыранга белен. Суу ханыбыз белен хайндырада. Суу ханыбызды кудукпан биз улаштыр база ханыбыздын суук чүйүдүн толганчыкча кудар биз. Толганчык тере бу жан аштап чукпада кашалымды хейли бор. Андаш бу толганчыкты хан кударды баштай бочинге саласын хендирле бой шары алыс хандай билесиздер. Ижин карында эргелеги кишинин тыва кишинин чып чораан чеми болгош амгы давыйда тыва кишинин кужурут изиханда дээрин жаңаш хережин киши бирүүсү ишин кырына аштап билер болса чамды улустарында дээр келинип келген улан келин кишини болсам кеже чалгасын ханарда пилле тугарында чораан ишин кырын аштадыр дешир жалдыр келин киши ишин кырын аштап билер болса ла конжу кеже ашем кылып билер киши дешин жалдыр санаар күдей кишиге болса торан кой өзедир. Жоон табасындан жан шала ии салаалы адрей догош. Суук ханны кудуп кетиптериз. Суугадыр сыскып тургаш. Ханның бир жеринде кой үйе негет эмес. Ханы хайнып турар изи суу жок кудупканда элен үр болбас ана 5-10 минут хайндырар он хан хөлнеттир кадаве эрге баса чага эбес апарын жаңыштын ханы өйлөй арак хайндырып аркек. Коткан башысты аза башын маза тейин билекендиле шарпкыш. Бой шарп болур. Язы жок болсо өскө кемдерин алгашпыз. Онам хайндыртары гонжук чараш. Тога гонжу жараш база биринде. Каасалгас толдун каасалгас деп болор бу эскинчекти. За Минга Васильевна бу биз ии бу чөрөмени тутуп кылып көрүңөрөм, көөгүңөрөм. Мерген Владимировичтер Харханны Кадыханны кылып көрүңөрөм. Чөрөмени кылырда улухорунну базала шаглам жалдыр 3 кире тилиндек 3 кире илик кылдырын жалдыр кезип алгаш база он бестик бардыкты базала бу улухорунун кире узуну охра кылдыр кескештин теңдел ол чинге шөйүндүлөр истилем жан орап кеттир. Чөрөмени өрүрдө базанкан кылдыр өрүр бор. Мен өртөрөр болсо бир барбакты мен жан алгаш артына келгеш бу шөйүндүн туткаш бир уштадыртыптар. Бир тавызына база шагламын жалдыр уштадыртыптар. Артына келгеш уштадыртыптар. Энчеп өрү чорттар. Тога терезин кижи биз аны өрүп билер болсо эки деп санай берем. Он чөрөмени хайндырыптарга шөйүндү болсо тужига пага калиби энжаңыштын он эскешин кезерге ола кыйылдыр келелик бор. Бу Кадыханыбыздын Кадыханны кылып тоскош. Асын база дейинде чумуда окун ханышкы кылдыр жан деп. Шөйүндү шиштей шөйүндү да эби жаган шора бир башынан кетпейин. Антакан ханыбыздын сендир купташ дейм.
Шагла бо бүгү чүлдү хайындырган мүнү болса кара мүн кара мүн болсам тыва чонда болса аттык эм деп санатынар. Онам ылаңгия чаа божан, чаа чийген, хережен устарга болса эмчиден үнүп бергеле торан тажыңынга кара мүнү хайындырып бер болса экен. Ол шкаш соокка тегдирген азы жок болса аараанды кишилерге болса кара мүнү ижеттерге чула териктирип шагла бүгү аарыгатан баса эмнептер болуптура. Сегири турган бош. Iya, сегири турган бор кара мүнү ижетер. Биздин балалар болса Хойнун иштин чүндүн кардыр жубас турган. Да база жагым мужурлар бар. Чүгөз Хойнун кырмында иштин кырмында ол Хойнун үндедир оттан үмүштендин колду бүдмөлөр артыкпан болду. Ошол жагым абызында ишин баарга зайкы деп жан жогожо жарам. Сон да база мужур бар санарамын. Чүгөз да балар бир арустар эвес турган. Лаңгия тиш арының аранстырда еш болып тұрады. Колду чейир чеме, ак чем, сүттен кылган чемнер базала бо Хойнун эди жалдырла шын чемден чорандан кадык быжы кадай быжык турган. Хан язгы хаулу жендер болып тұрады. Суукан биле чөремени хауп ташы сауып болуран. Тыва кишинин шагы ол хой азы жок болсо шээр малга да болсо хамаалгаса ажо күндүткелди хумагалы жоран ону болсам тижелерге Хойну өзен туннелинде болсо бүгүле ол бүгүле чүүлтерин болсо шуптузун ажылак бааттар болуп турар. Анда октатынар чүүл жок болуп турар. Бажын туюун дейиштин ол бүгү чүүлдү болсо куйга кылдыр хайындырып бааттар. Чон бизтерде болсам куйгага табашкан киши аз кешти киши чоруп бүгүнгүр дейт база чуалап турар. Ишин кырынан база октатынар чүүл жок болуп турар. Шуптузун жаандыр кылып. Чам таразында бистик мындай чабана деп чүйлөбүз бар, ону канжан пелетке атолубуз. Чабана дерге болсам баары кезекте турар. Шабананы чемне ап болу жандык, жон болсо жандык, кожун жону болсо легескиштин чөйрөмө шыштылыр. Шары апаз болдур, орап. Андык бете биз анда болсам иштин чаг бежене арыз. Onu cennete bir çekle bir çekes leyin xozadır men sabahlı. Yani da itlar. Ondan giyip tuza oğaş. Kulca öyle. Soğunan da çide doğraş, yemne oğaş. Orayı yatkaş. Benim o kulağın yüğü şekir. Suptarız. Он будет туда, да именно шаван чидек шиша заш. Базала аскын. Баскын база туй. Кешир шиште арайын дедир. Чабан аскынга чак базанды бул кебес. Чидек. Бакалам мен чидей. Көшмей сары оғашын. База бир тушкай чагай. Айнет турасук жер ағаш. Билен чир. База белен. Чабанар. Бо пүрекке хамаштыр база устун чугасы бар. Алан гиону олзам алгыш йөрелдери конжу ажылап турар жерлерге олзам. Ол чүлдерге пүректи болса чаг жан толгандыр ора алган жорор бор. Жаңаштын чаг ишинде пүректег журттар болсун деп турар, ынды күзешкин бар, ол чүнү чуалап турар дерге пүрек болсам чагнын иштинге мжалдыр ораатына берген жору. Чаг дергеле тыва кишиде болсам байлак тоду дога чурталганын демде болуп турар. Жаңаштын бо пүректе болсо чагым жаан ораап алгандан база устар байлак тоду дога чурталган кеча өлем турар анактарга байлак тоду дога чурталганы күзештин пүрек ишинде чагдык чуртан чаг ішінде пүрек деп чуртаңар деп жан ажырлап турар. Аш игне баштай өкпе жүрек баарны онсында пүректерни каптак.
Restoran көріп тұр өзі текелесі әңгі бір аңда Хойнун бары дүген қайнар. Барынан парыға сөзеки көпке жүректі қайнып тұр арасында пашқа хан соғар көзе қостық апар болсын жан суық хананы суық қайындырар үр оланды қанат көр қайындан да қайындан оны қанат көрді олсы шиш жазан шиштілі азы болғанды үйлерді жан тежей иттер олсы чигі қызыл хан састалас болса хан болған деп келе олар. Бәкберді Рүстем ханның сын болған. Жарган бұл суық ханыңыз болу ерген оңам шын кезерінің арқасын Мерген Владимир Ишпске көргізіп бедір. Бұл суық ханы кезерді олзы баштай бұл чешті доғандыр Кичи кезек ханы? Ханы кезек ханы қатты кезі олар. Бұл Күнін өттірі зігде олза деспес? Тұқа изіде кезегі олза хан жуылы бұл нәшкі соғаларын ана арзылған беке. Бекбеді бұл ханның бұл шешілі қаттай жағдылық бейін башын болзы күндікелдік аңшыларға сауып жамнер. Анда разында олза бұл ханның жаңадыр епте ұлдыр аңдары сала қашты. Бұл шағла болымды чинделейін башын кескеш. Оны шағын оңды олар от жаға тұрған. Оттың езін чеңбеп тұрған. Бұл келген жоңыға күлі кезеде шағын жаңдыр тоғыра тұрғар, кестөй бар. Қағыл қожалар. Ян тоғыра кесіліп табақтағы үлей қағар. Үлейін үлей қағып тұрғаштың олар болса қожа ағылдана сұтпайын жүрген. Қожасында ағылда жазды табақ көзінге суық қана одан салдыр. Бұл қамы жаң кескеш жүзінге үлей салдыр. Бұл қам болып тұра байырлау байырын адымдарға өзі Хойну айлаш изі хан бешт бір дәрі азанда ұжыр бар. Ол дәрі ол өзет тұрар өмнің езі ежеп орынның асқы кежін ләжіп жоны білді өршкізін ләжіп тадырар болыр. Жашында аза келген жоны өртіп үлдеп тұрау болыр. Тола ежінің құжыры ханда дейір тола кеше шаламды байырлалда да аза ханның құжырын хан дейінен еді апчыран. Жажетті дейс Мерген Владимирович база менге Васильевнадық солын өредіглік жүлді бізге көргізгеніңер дейш. Телегөрікшілерге ұлы жетіргеністі ләреттівіз кеченгейлі көргеніңер дейш. Бүгілі жүлдерге екені күзедім байырлық.